Енді санаулы күндерден соң Астанада дүниежүзілік көшпенділер ойындары басталады. Дүбірлі додаға шет елдерден қатысатын спортшылар осы күндері дайындығын пысықтап жатыр. Әсіресе түбі бір түркі жұртының өкілдері бұл сайыста асыға күтуде. Солардың бірі Еуропадағы туыста жұрт мажарлар. Әріптесім Меруерт Қанағаттың репортажы. Қазақтар ең шығыс мажарлар, ал мажарлар ең батыс қазақтар. Екі елдің қарым-қатынасын бір сөзбен өздері осылай түсіндіреді. Содан болар алыстағы ағайын елордада өтетін дүниежүзілік көшпенділер ойындарына белсенді қатысуға бел буып отыр. Спортшылар сайысқа сақадай сай. Дүниежүзілік көшпенділер ойындарына қатысу үшін дайындықты бастап кеттік. Спорттағы серіктесім Андрес Биро хабарласып, дүниежүзілік көшпенділер ойындарына баратын спортшыларды жасақтадық. Мақсатымыз жүлделі орын алу. Әрине, бізден де мықты балуандар бар шығар. Дегенмен бізде осал емеспіз. Астанада өтетін спорттық сайысқа дайынбыз. Мажарстаннан шамамен 50-ден астам спортшы қатысады. Ел спортшыларын Мажарстанның көбере және дәстүрлі спорт қауымдастығы бастап алып келеді. Ойын басшысының айтуынша, халықаралық жарысқа қатысу үлкен жауапкершілік, әрі зор мәртебе. Мұны көшпенді әрі түркітілдес мажарлар жақсы түсінеді. Ата жұрттағы спорттық сайысқа қатысу біз үшін мәртебе және жауапкершілік. Өйткені әлемдегі ең үлкен дәстүрлі ойында халқымызды танытамыз. Біздің бірлестікке 70-ден астам команда кіреді. Бұған дейін Қазақстанның Астана қаласында көптеген іс-шараларға қатысты. Қазақстандық спортшылармен достық әрі әріптестік қарым-қатынас орнаттық. Оның үстіне Мажар Тұран қоры бұл іс-шараның бастауында қырғыздармен бірге үлкен жұмыс атқарды. Бұл жолғы дода бұған дейінгілерден кем түспейді деп ойлаймын. Айта кеткен жөн, халықаралық шараға 1300-ге жуық ерікті тартылады. Олар 16 бағыт бойынша қызмет көрсетеді. Волонтерлер маусым айынан бастап арнай оқудан өткен. Қазір дайындықтың 3-кезеңі жүріп жатыр. Меруерт Қанағат, 24 KZ, Будапештен.